Хайрли киш, хурметли, Гонг ТВ Спорт Хамузы каналы, яратып караушы тамашашылары біз. Сізні юлдызлы алашық тапшыру сәлемли. Хам бүгін бізді қонақта талантлы, шибер, матур, жыршы Рушания Мүшарапова қойнар алқышлары біз. Неше қалеріңіз? Сән мүсіз, Аллаға шүкір. Мен шындай шат бүгін сізді көруіме. Менді. Рушания, сен де Оренбургтан келген кіші, шылай бе? Сені қазанға нәрсе тартты ол яқтарды, сейлеп жіберәлі. Әйімін Оренбург шахарында тоғыз кәлмен ғолмен, бізнің ғайлә біз ижади ғайлә деп әйтірге де мүмкін, шынке әнім өз вақытында Уфасанғат училищесін бітірген, әтейім де шул өзіншәлікілі драма құру жоғына ерген еді, әйген театрал. Шында таңышқандар мәлі ол? Оннан сұңынды шул Рушания деген бәлекей ғына бір қыздың жаға келді. Қам үш кешке қатылы мені әдәйіне өзләрі білен татар, башқырт, эстрады концертларына үйіртмеген болғанда, шынке мені бәлекей бола неші концертларда отырай мекен, ғымен отыра олыр мекен. Қам үнді әлбәтті бірінші тапқыр үш кешімді концертта бұлғаным болды. Қам бірінші тапқыр залда бізіне әлбәтті ұтыртмадылар бәлеке бола білен. Қан бүтін концертіні біз сәхне артында қарай едік. Басып қарадыңыз ма? Рәхәтләні бейіп едің аңда. Шоған көре ол менім үшін бейіптігі бұрш етірген қал болмады. Кішкінеден демек тартылған сізді? Үш ештен жырлыйым мен әйтіргенден бұла. Шынке түй уақытта Алсу Хисамиева, Бик Матур, Зафар Харизиновның жырын башқарайды, миләшләр-миләшләрін кейін жырын. Хамда енді әлбәтті шул бәлекей шақтан мен табуретқаға бастырып, мені әйдел Рушания жырла деп. Үш ештен. Әйімді шул бірінші гастролларым бошланды деп әйтіріге де бола. Демек үш ештен сіз енді ғойләді туғанларығыз арасында популяр юлдыз болған сіз шылай миләшәрім жыры білән. Сіз енді қазір тегі образованиялы, емі жыршы, танылған жыршы, өзіңіздің соли концертларыңызды башқарған жыршы, сіздің репертуарыңыз бік зор. Итальянша да жырлайсыз, біз білеміз, инглишша да жырлайсыз, әлі французша да жырламысыңыз сіз? Жырлаймын. Міне французша да жырлайлар кішілер. Міне ол таланттар қойдан келді сізге, нешік үйрендіңіз, міне сіз бітінде татар эстрадасында. Қойан нешік, міне Ну, әлбетті, енді біз бейт сәхнеде ғына түгіл банкетларда да шығыш жасыбыз. Әміне банкетларда сұрапшылар бар, әне әйдегіз әліміне. Әйдегіз әлі бір француз жырын башқарығыз әлі. Башта Рушия әйдегіз. Рушия. Әмін әлбетті, түйі папсаны үйратмай. Көбірек Мұслым Гамаевның репертуарынан, шыл Валентин Тулкун. Оның шындай мәғнәлі жырлар енді. Та свадьба, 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 тела, и плясала, и эту свадьбу крыльона веселы. Кстати, вы жырнәлі жырлағаным юк. Юк ма? Иранегіз, иранегіз, бик популяр жырлар, бик популяр жыр. Оның сон енді инглес тілінә келгенде, инглес тілін біз бүтінімізді мәктәптен үйренеміз, шоған күрә. Әйе. Ауыр әйберлер келіп шықмады деп әйтірген мүмкін. Итальян тілінә келгенде, итальян тілінде біз университетта жырлаған едік, түгі қотлаулы ариялар әлбәтті. Онда нешек... Асоле мио! Әйе, асоле мио! Онда нешек ұқытылар, ой, нешек жазылар, шулай ұқылар бұл харикалар. Жайлы болды енді? Әйе, жайлы болды. Әмінде француз тілінде келгенде, француз тілі мен әйлі көптен ғана түгел жырлы башладым француз тілінде. Әлбәтті Жуда Сен репертуарынан жырлар, Матье, Лара Фабиан, Бик Матур жырлары. Жоқ көрі әлбәтті әтігі ауырлық қылар шықты деп әйтірге дабыла үшін кімді француз тілінде қарифлерінің мәселен бір... Тұқтағыз? Йоқ, тұқтамаймыз. Тұқтамаймыз, дәвам етегіз. Сізді олабыз екен, оның ақырында 3, 2, 4 қариф ғыммен ұқылмай. Нәрсе үшін керек тұрыл, мен білмейм әліге шоң көрі. Ауыр, Менің бір сұрап, мұна сіз шет тілдерді жырлағандай ма, сіз нәрсе жырлағаныңызды оңлап жырлайсыз ма? Әйе, көбісін шейінді, көбісін шаңламысыз. Мәхәбәт тұрында жырлар. Мұна француз тілінде келгенде әлбәтті ол... Мәхәбәт тұрында жырлар? Йоқ, ол әліге... Йоқ. Әйе, шыннан? Түгі оңлап бітірмейм әліге. Ә, оңлап бітірмейсіз. Әйе, мұна қар бір сөзінің мағынасын әлі. Мен сізге бір сәлейтем. Google-да бар, анта Google переводчик шында жиясыз да. Қарай. Шында аңнисіз. Мұна джаз оркестр бірін бік шындай матур проекта қатнаштығыз. Бұй үнәліште жырлау мен дейті сирлер қолдырды. Мен қорадым бұл концертті, телевизордан ғана.
Шулаймы? Ие, қорадым. Нешек сізге әмінәр жаз оркестр? Тәміне түгіл біз Қазанда, Қамбас Көрден де қойттық шыл концерт білін. Ол ғыммен татар халқы үшін нендір яңалық. Шынки мені жаз музыкасы ол, әлбәтті Америкадан келген әйбір ол. Қам татар мауын олсақ, ол нешек түрміне түге... Нешек оны бейлерге болы. Оны шынан тәміне халық... Нендір... Бәлкі әзірек... Қорқу білен де құқырағандыран атымдаған. Әлбәтті қорқу білен. Ол бәлекі эксперимент. Эксперименттар қар уақыт құқыта. Хәм ол әлбәтті шол қызық проект болған шыннан да бек көп данлықлы, қатлалы жүршілер қатнашқан. Әлбәтті Хамдина Патимырғалиева білен, Қозан Елтілері білен. Дөнәк Айшын. Олена Шарипжанова бізнің білен. Жырлады Эльмир Калимонина да шулай, матур етіп бір сахнада, матур ғына зұр концерт болды. Міне, неше көйлейсің сен, шында жиддерек сұрау бері балым әлі? Бұл біне татар мұғын жоғалтыра тұрғанай бір түгілім екен? Міне, білмейм әліге, шынан да, дүрсіңгіне әйтірге, бізнің татар эстрадысы қазір нендір бәлкі тупикта. Тупикта, шулай әлбәтті. Бүтін бізді шу тында-тында дейіп, боямда жырлайбыз қазір нейдір мұна, жынан нейдір яңалық керек. Бұл мұна яңалықны бүтін елдегі шындай популяр жанрлар, алымлар алырға керек екен. Әлі өзі біздікін бір әдінде ойлап табыра керек екен, неше көресен. Мұна Америкадан енді джаз... Шул Американы олсақ тайынды, бізнің рус эстрадыз, Америка эстрадысынан бір 10-20 елға ортқа кеткенде, хам татар эстрадысы да, рус эстрадысынан бәл, ну, менім шел бәлді. Тағы да шул 10-20-30 жыларға да ортта тұр әліге. Ну, әмі де, ләкен... Ләкен бізі шанабыз ұшаня. Алла берса барысты яқшы болар. Шығарырсың біздің татар эстрадымызды. Алла берса, шығарырсың. Ярар, мұна титулларыңда бек көп сенің. Сен нендегіне анда фестивальдарының лауреаты төгіл. Сіләп кетәлі шыл титуллар тұрында. Бәйгілерде қатнашайды мен өз уақытымда, хам ең жылтатырған дипломнарым ол татар мұңы дипломы, екінші дәрежедегі лауреат болып шықты. Мұнансын Рашид Вахапов конкурсында үшінші лауреат дәрежедегі лауреат болып шықты. Мәйшінен да әйтірге керек, Рашид Вахапов конкурсындағы мен профессионал білімлі жүршіларғына қатнаша, шоңа көрі шол жүршіларының орасында үшінші орын алу, менің үшіншінен да зұр, мен бір оқиға болды. Хам... Шатар мүмкін бұл сұлар еді шай өпші зейін? Әйе, әйтіп кеткен. Хам... Қалия Кайвицка есімдегі бірінші конкурс, бірінші дәрежедегі лауреат болып шықтым. Бік... Әфәрин, әфәрин қолшабағыз, шынки мен қалса шушындай фестивальдарда қатнашу, Хамиданың үшінші, бірінші, екінші орын алу бұл дәреже татар, жүрс татар эстрадасында қойнаған жүршілер үшін. Хам біз білеміз, Енәрі Сарасадеко музыкасында бік яратасын екен, мұна мұна тартылу қойдан башланды. Мұнан еші түрмінен ғазмыр жүйлері мені Сарасадекованың қызы Альфия Газизуна Айдарска білен тоныштырған еді қам. Альфия Газизуна мені мәрежаға түтті мен ғамына шулай-шулай. Біз Қазанда қам Мәскеуде Сарасадекованың жырларынан тұрған концерттілер қойабыз дейді. Бәлкі сенің де қотнашасын келедір. Әлбәтті әйтірге керек, Сарасадекованың жырлары бек көп қам, бек көп жырлары оның қазіргі вақытта тихуалық жырлары болып, айтып бола, олына. Хам Сарасадекованың бек көп жырлары ижуат етілмеген. 400-тен артық жырлары бар оның. Хам Альфия Газизовна іске жырлардан, хам яңа жырларын олып, матур концертлар қоя ұйыштырайынды бізді Мәскеуде, хам Қазанда. Ярушаня, мына шушы орында біз бөлініп алдық, тегі джаз оркестрі білен концерт кейдік бітәлі. Шуннан бір үзіп, қарайбыз құрметті тамашашыларыбыз татар халық жыры Зи Ләй Лук. Ишке бот
Рушаня, бик матур жер, миним инг яраткан жерларымның бірсі, шынки біз аны театр училищында ансамбль бен жерлый дректегі таушыларға бөліп, зиллер исе зиллер юк, бик матур жер. Филармонида, син бит сольник концерт ясаған кіші, тулы заллар білен. Соңғы йылларда бик көрідмейсің әлі, мінә шындай сольник концертларын Қазанда. Нәрсеге бу финанс яқлары ауырмы, ауылларда қойып үйрейсің біз білеміз концертлар. Нәрсе білен бәйлі бөй бір? Шынан да мінә 5-ші курста оқығанда сольник концертымызды Аллаға шүкір. Ол шынан да бик ауыр іш, біз концертымы ұйыштыру әлбәтті, финанс яқтан да. Бірінші шыратта финанс яқты. Сен енді диплом ұшыларым башланды. Ғылмен мен нешіктір шол университетіне бітірген шоқларымда нешіктір мен илхам жоғалды менім. А илхамсыз ижет, итерген нешік ижет етесіңіз. Илхам қатып кеткен ауылға. Әлбәтті. Жырлар ғоздырайды. Мұшан не ауылға қатып кеткен илхам артынан. Жырлар ғоздырайды. Әмеді ләкін нешіктір мен сахнада сирек күні көнейдім. Енді мені бір елден соң, нешіктір ауылда концертлар білен керей башылады, біз түрлі ауылларда, қам қалық біз нешінен де бек яқшы етіп қабыл етіп алды. Ғымен мені қалықның қорашы да өзімшеліклі. Мені сені телевизордан көрсетмелер екен, демек сен жүрші түйген. Бар олым дей бір елі. Қам... Алар бейт алмамелар, телевизор алықшы түйлерге кебей келе көрсетсін үшін. Шундай хәлләрдә бар. Хәм без авылларда акча эшенә түгел, ну кайбер җырчылар. Әби бабайларның күңелен күтәрер өчен дә җырлыйсыз. Үзе без эше, үзе безнең танытыр өчен. Аннан соң күңелләрен күтәрер өчен, үзе безнең дә күңелләребез күтәрер. Ну дөресен генә әйткәндә шулай бит. Шулай сәхнә кеше сәхнәсез яши алмый бит инде. Шулай, шулай. Менә кире кайтыйк әле сольник концертка 2014 елга. Нинди тәсирләр калдырды бу синдә? Син шундый, менә минем үземнең сольник концерт узгач, мин шундый куаныч тойган идем үземдә, шундый күтәренке хисләр, синдә нинди хисләр булды? Менә җырлап чыктың, сольник концерт бетте, күп эшләр башкарылган. Бу сиңа ниндидер шундый алга эшләргә стимул бирдеме? Стимул бирде. Әйе, әлбәттә. Хәм 2 көн үткәннән соң гына мин аңладым. Минем сольник концертым булган икән. Нишләп? 2 көн кайда нишләп йөрдек син, Жания? Сольник концерттан соң. Тик әзгенә отходим китеп йөрдем. Әзгенә. Чөнки ул шуннан да бик авыр эш. Шулай. Әйе, аның концерты да үзенчәлекле булды. Аның беренче өлеше джаз оркестры белән булган, ә инде икенче өлеше матур гына эстрада, Рима Байхасановның җырларын башкардык. Һәм бик матур дәрәҗәдә үткәрдек аны. Ярар, кемнәр белән иҗат таш итәсең? Кемнәр белән җырлыйсың? Менә сөйләп кит әле. Без вакытында 2-нче курста укыганда Ильсафова белән дуэтта без җырладык, Хаман яратам дигән җырын бик матур җырын Фарид Хатипов иҗат иткән. Аннан соң инде Илшат Хамадиев белән җырладык, без татар моңдауның белән танышкан идек һәм анда үзебезнең иҗат юлыбызны да дәвам итәргә булдык. Һәм матур дуэтыбызны дөньяга тудырдык синең өчен дигән җырын. Әлбәттә, ул синең өчен дигән җырын Тахир Асылгарәй язган, түгел дә сүзләрен дә Тахир абыйга мөрәҗәгать итеп, рөхсәт сорап, ул безгә рөхсәт биргәч, без бу җырны яздырдык та, телевидениедә яздырдык, аллага шөкер бик матур итеп чыккан һәм тамашачыны бик җылы итеп кабул итеп алган. Әйдәгез әле, без дә җылы итеп кабул итеп алыйк әле шушы җырны. Шәшкәләр үздім, синең үшін күзәлім. Киләшегім алдамас инде, юққа янмас йөрәгім. Синең үшін түн алам, синең үшін күләм. Синең үшін уянам. Сине көтәм. Синең өчен тын алам, синең өчен гүләм.
ишим уянам сине кете. Рушаня, шунды матур жыр болган бу, искитке жыр. Мен сені құтлыйым бұл жыр білен. Ишат Хамадиев табик матур жырлый, но сенінен матур жырлый алмын. Сен матур жырлысын. Эфарид Малис. Ауылларда концертлар қойып жүрейбіз. Жүрейбіз, жүрейсіз. Финансияғын ішек. Кірем мен бұрас? Оқша сізілен мен бұрас? Мен ол концертлардан. Әлі шул тігі сен бетінде өзіңін әту білен ғанымдер бұтан жылшыларда бардыр енді алып барушылар аларға зарплата төлейсің де. Бөлек әгіне ижат түркіміз бар, біздің екі бүйші қызымыз, алып барушымыз, емтіміз бар, жыршымыз да бар, диджейіміз да бар, Аллаға шүкір. Хәм, шынында финанс яқтан біз тігі оқша көп тәкірмей ол, біз шынында оқша үшін ғана түгіл бейд. Ол көбірек өзіміз үшін, өзімізіне танытар үшін шығамыз біз ауылларға. Бензинге болса да жетемісің енді. Бәрі кесеткейін. Бензинге жетемі. Жете де, ипиге де жете. Ипиге, ипишеге де жетемі. Білімің бойынша сен оқытушы, музыка оқытушысы. Бүгінгі күнде бұл юнәлісте ішлейсіз ме? Ішлейм, әйе, мен университеттен соң балалар бақшасына кірдім. Мәктепте кірмедім, чөнки менен ничектер көңіл тартмады. Әмінә балалар белән эшләү рәхәт, чөнки балаларның алар бит саф күңелле, чиста күңелле кешеләр. Алар менә нәрсә уйлыйлар, менә шунысын сиңа күзеңә бирип әйтәләр. Минем кебек түгел. Белмим әлегә. Шуңа күрә балалар белән эшләү кызык һәм результатны күргәндә ул шуннан да үзем өчен укытучы өчен зур, ничек дип әйтергә була, зур. Зур. Зур бүлек. Бүлек. Бүлек, зур бүлек. Шыннан да, балалар белән эшлисең. Алар белән бер кайда чыгышлар ясыйсың? Әйе, театраль конкурсларда да катнашабыз. Әйе, биюләр дә куябыз. Анда ансамбль инде сезнең ими шулай? Ансамбль гына түгел, безнең менә группадан балаларны алабыз гомумән. Әйе, күптән менә кичә генә бер матур гына конкурста катнаштык балалар белән. Әлегә менә белмибез нинди результатлар булган икән. Әйе, Росинка дигән. Росинка. Әйе, балалар бакчасын, бакчалар арасында узган конкурс бу. Әйе. Менә көтә без инде хәзер. Шунда җырладыгыз инде сез. Җырладык та бирдек тә. Ничек өмет бармы соң? Өмет бармы? Менә балаларда җыр. Әлбәттә бар. Безнең киләчәгебез бит ул. Безнең киләчәгебез моңлы. Көчле. Һәм моңлы. Моңлы Аллаһ. Без киләчәктә гел җырлап кына йөрәчәкбез, Аллаһ бирсә. Җырлыйбыз да җырлыйбыз.
Кытлык сизилеме балалар жырларына. Мине рус эстрадасында да, мәдәниятендә дә шундый сүзләр яңгырады. Балалар жыры юк, элекке мине теге сайтлар шырында шундый жырлар бар иде. Пионер жыры, "Алло, нәгәр дәвамлы зитим бу солнце". Хәзер ничек балалар жырларына? Без әлбәттә инде үз эшебезне эшлибез, жырлатабыз. Әмма дә ләкин мине сез дөрес сұрауны бердіңіз мені. Мені қазір «Голос» деген проектлар да бар. Анда балалар қатнаша. Mm-hmm. Балалар ғылмен зұрлар. Жырын жырлай бейді. Әйе. Мені мен шоққа атам шыңа. Зұрлар репертуарын алып жырлайлар. Хәм бір білекей ғана. Дұрес қал түгіл бейді ол. Білекей балашаға бәс. Сөділетті бә. Әйе. Дұрес қал түгіл. Бала ол өсерге тиеш. Бала көңілі өсерге де тиеш. Хәм шоңа көре шынан да ауыр яқлары да бар. Үзіңіз язасыз. Үзіңіз язмайбыз. Аллаға шүкір. Біздің программамыз бар. Балалар мектепте де программа бар. Балалар бақшасында программа да бар. Шоңа көре аллаға шүкір. Балаларға репертуар бик бай балалар үшін. Шоңа көре біз әліге қорықмаймыз. Әліге балалар біздің білен бақшада жырлайды екен. Шынында ол менің үшін қорқыныш хәл түгіл. Әміне мәктепте хәлдер нешектір, не қазір мен білмеймін. Білмейсің. Ну, әгер де сен енді міне балалар бақшасында аларын жырларға үйретіп жібересі екен, демек мектептерде де енді алар шул мұңларын дәвам етелер деп ұшанып қалабыз. Рушания, жырлауларым шундай ұшады, шуңа көре тағын бір шығышыңды қарап кетейік әлі тамашашыларыбыз білен. Тағын шақ қаттырдың, тағын шақ қаттырдың, шын мағынасында сен бейлім үшін ең яратқан жер шыма еленіп барасың. Міне шулай, міне бір нендей арттырмай шайтан мен бұл сөз. Арттырмай шайтан мен бұл сөз.
Гайлен турында сөйләп китә башлаган иң тапшырыбызның башында синең әтиеңдә профессиональ образованиесе булган җырчы. Ул профессиональ Үз вақытында ол шол бәлеке ғана театрда ойнағаннан еді олар. Самодейтен театр. Әйе, өз тұрғыларында, әйе. Хәм, нешік түрлі язма жүрлері әдейінде қауыштырды да. Алар бәсін нәрсе, алар бәлкі сүнген үрділарда Исмағил бен Сәрвәріні ойнағаннардыр, яки Булат білен Мәйсәрәні. Шуннан қауышып кеткендердір. Олар ғынында бір нешікті сәхнеді. Қауышмағандар. Қауышмағандар. Ол сәхне артында бола тұрған. Қай болды? Сәхне. Сөйлеп кетерімді ол сәхне артынан шық болған ол. Бәлкі олар сөйлегендердір сіңа? Йоқ. Сөйлеймілер мұны. Сөйлемегендер. Әге мұны өзіме де қызық. Сұрауыма керек әлі. Әйбәтті сұра, біз сені тағы бір шақырып шушы тарих нәзірек сөйлетіріп сені. Мен жұнды ижады ғойлады ижад ету. Тәңкетшілер көп болғандыр бейт, нешік болды? Тәңкет дейлер мәзіне әйтіген, мәне бұсы нашарлар жырладың мұсы әйбәт болды бейт. Мәне біләсің, мен бір қызу перфекционист. Мен қар уақытта да ес тапқыр ойлайым, ес тапқыр нешік түрмінә, нешік үшілерге керек бұл үшінә, фикірләшім, әтейінділер білін. Шынан да мәне критик сөзілер болса да, ол бик яхшы булыр иде мен өчен. Әмма дә ләкин ишетелми әлегә. Бер яктан да ул яхшы хәлдер. Икенче яктан критика ул, здравый критика булса ул тагы да үзеңне, үзеңә үсеш бирә бит ул. Шуңа күрә әлегә критик сүзләрен Димәк, син бик озак уйлыйсың инде нидер эшне эшләр алдында. Бу дөрес микән? Менә Рушания, беләсеңме, хәзерге заманда миңа калса күп уйларга ярамый. Менә нәрсәдә уйладыңмы, шундук эшләп куярга кирәк, чөнки аны бүтән кеше эшләргә мөмкин. Килешәм. Килешәсеңме? Әмма дә ләкин менә мин шундый кеше. Менә бер менә уйлап, менә хәзер булай, юк, ә менә булай килеп чыкса. Ничек әле теге 7 тапкыр уйла, бер тапкыр кис диләр. Син 7 генә түгел, син 17 тапкыр уйлыйсың. Әпәрин, әпәрин. Дұрыс үшесің бір қарағанда, дұрыс үшесің. Анасың үкінірлік болмай ол, ашыққан мұн екен деп ойламайсың мұн, әфәрин. Қызлар бетінде сәхнәдән шибәр матур болырға тиешлер, күлмәкләр кирешіп тұрға тиешлер. Сенің күлмәкләріңі әнең тіге екен, біз аңсында біләбіз әзгінә. Мұна бүтін күлмәкләріңі де әнең тікшіріп барамы әлі өзі тігем әлі қойындыр сатып таласың мұ дегенде. Аллаға шүкір әнең алтын құлы кіші, қам Башақтану, хар яңа йылға, йыл сайын миңа яңа күлмәк деген иде. Хәм шул яктан бик тиге избалованный бала булып үскәнмен дә. Әйе, менә кой бер балалар йыл сайын шул бер зур күлмәген дә. Ялкы янда әйләделәр. Шуңа күрә, әйе, матур-матур күлмәкләр генә тиге ул менә хәзерге вакытта да мин аңа әнимә Әйді әлі мұна шул, шындай рак күлмәк керек еді, әйді бұлай етіп ясып, мұна бұ жерін мұна бұлай етіп ясып. Хар бір елтық мұлтық әйберлерін әгіне кетіріп ол бүтін нәрсені өзі шеге бейді, шоңа көрі. Мұна қойын келген екен сен әтігі перфекционист. Бәлкі шындан да келген дұр, мәйге. Әнеңден көшкен. Әйе, шоңа көрі. Шуңа шулай. Әйбәт жауап, шуңа шулай. Күлмен әйтергә кирәк. Мәсәлән, мен әйтәм, әйдәмнә шундый фасонда тигенә матур килеп чыгар микән, юк микән? Сорыйм инде менә нинди күлмәкләр күбрәк ошыйсың? Менә артистлар шулай ук хатын-кыз ярышлар чыгып җырлар, ашыгырак күлмәкләр. Ашык күлмәкләр идәнгә пол диләр инде. Әйе, пол күлмәкләр, алар бик күп миндә, Аллага шөкер. Шундый шлейф белән диләр. Әйе. Шуңа күрә, ну теге ашык күлмәкләр белән авылга килсәң, ну әби балалар сиңа ничек карарлар инде? Бабаларың әйбәт карый. Бабаларың әйбәт карый, әбиләрең генә әйбәт карамый. Шуңа күрә. Рушания, сұрау мүші бұлдыра алмайым. Йүрек мәсәлесі. Йүрегіңні яуладылар мы әлі? Әлі бір шундай бір әлі табылды мы шундай бір кіші йүрегіңні яуларлық бар мы ол? Міне тамашашыларға ашық әлі бұл сірне. Йүрегім қазір азат. Азат? Қазір. Қазір азат дейді. Демек ол азат болмаған. Қазір азат. Шындан да. Ну, мен келгенде ижат кішіні ижат
эшләре белән бәйле кешене аңлый алырдыр. Чөнки сәхнә артында бик күп гайбәтләр, имиш-мимишләр йөри, бик күп кинәшү дә бар, шуңа күрә әлегә ышанычлы. Шуны тапмадым. Тапмадың әле. Бәлки килеп чыгар. Чыннан да артистларның шәхсияға әзірек шынды нейрек бұла енді, ойым ауыррақ бұла. Өзіңні жырға, мәдәниетке бересің шәхси, тұрмыш, әзірек қайыршілік кешіле деп айтимысың енді, ойым. Екенші планға кетті ол үшін. Көптір енді фанатлар, поклонниклар көптір, ләкен неш айтасың бейді. Ерекке яқыны әлі табылмаған Рушанияның шыңа көре. Егетләр, йоклап ятмыйбыз, уянабыз, уянабыз. Ярар, хобби яқлары нешек? Менә жырлыйсың инде, ансы сенің іш деп әйтерге бола бүтін шығар, бүтін бүтін профессионал жыршы, ансы сенің іш хоббиларың нинди сенің? Балық отырға яратасың деп сенің? Йоқ, ол салқын суда отырға яратасың. Салқын суда. Хобби яқлары, әлігірәк мен бисер білән шығырлән әйдім. Бисер білән? Шигәдірің? Браслетлар бәлейдің? Браслетлар, тіге бусыларда, нәрсегіне юғы еді. Әйінді қазірі вақытта аңа бек көп вақыт керек, шоңа көрем. Мен де шоңа ташладым. Китап құрға бек көратам. Китап оқисың? Браво, браво, мұнды кішілер сирек үшілі жәмәғәт, қорап қалығыз бұқшыны. Шынна, бек сирек. Истрадада ғылымен китап оқушылар юғы. Құлшынан да китап құра яратам. Рус тіліндегі нәт өгіл, қайбір вақытта түгі инглес тілін мен... Башар білем енді, әмін әлекінде бар бір... Үш сөздің бірсін білесің енді. Әйе. Оңынан бұлар бүкен... Инглес тіліндегі китапны да оқиым мен, олаға шықыр түгі нендір оңылашылмаған сөзлер де болса, сөзік білен тәржіме етем қам, олаға шықыр. Нейдір өсеш ол үзіңе бері? Әлбәтті өсеш, китап оқу ол, бейгіректі өсеш. Шынки сәхнәдән кішінің білімі, интеллекті көрініп тұра. Шыңа көрі, мен бұл үшіңе сен құплыйым, әфәрін, китап оқырға керек. Шынки ол жаныңны, тәніңні көпке көтері тұрған әйбір. Шылайдыр. Шыңа тағын бір әлінде хобби ең жоқ мәселі? Тон дей хобби, мен Йоқ, машина... Жігітлер, машина керек. Машина срочно. Машина жігітлер керек. Зурырақ. Йоқ, ну, әлбәтті теге шайырып әйтәрізімді әлбәтті. Йоқ, праваларым йоқ, но оқырға керек ол әлбәтті. Қазіргі вақытта ол бек керекле әйбір, шынки мені шолық вақытта қазір сеңамында болырға керек, онан сымтігінде егірге керек, ол жынан да бек ауыр. Ну, Аллаға шүкір. Таксилар йөртә әлегә. Таксилар йөртә. Таксиларда шибәрлекләр бар. Йөртәләр. Жаня, алга таба бәлки Казанда тагын бер соңгы концертымны ясарга җыенасыңдыр, бәлки яңа клиплар, яңа җырлар сөйләп китәлем дә киләчәктә. Киләчәгең турында, хыяллар турында. Әлбәттә инде, хыяллар күп, планнар бик күп. Әмма дә ләкин менә нишектер планнар турында сөйләргә яратмыйм, чөнки алар тормышка ашмаска мөмкин. Мин башта эшләргә яратам, уйларга, аннан соң эшләргә, аннан соң күрсәтергә яратам. Шулай, шулай. Худай тәгаләне күндерәсең килсә, аңа планнарыңны сөйләп бир. Әйе, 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 ул шуна да шулай бит. Шуңа күрә кем белгән, алар бирсә, бәлки тагын да бер зур концерт булыр. Без ышанабыз. Без ышанабыз, сиңа бары тик көч, тілейбіз шушы концертлары болдырырға, исәнлік, саулық, өзіңнің ярыңны табарға, келешекте сеңе бары тек оңышлар. Шының білән тапшырылызны тәмәулі, біз сеңе бік зор рахмат, сенің білән бік көңілі болды. Құрметті тамашашылар, бүгін бізді қонақта Жаня Мүшәрәпова. Исән саулығыз, келесі, шырашуларға қадар, пока-пока! Рахмат, бік зор исән болығыз.